Семей қаласындағы мәңгілік ел мен Шайжүнісов көшесінің қиылысындағы Арбаттың шамдары бір жылға жуық төмен қарай емес, жоғарыға жарық шашып тұрыпты. Мұны байқап қалған тұрғын шамдардың тек айналасындағы ағаштардың сабағына ғана жарық бергенін айтып, әлеуметтік желіге видео түсірген. Это за фонари такие. Видите, как они перевернуты? Они обычно должны быть наоборот. Аймақ басшысы Даниал Ахметов 300 метр Еуропадағыдай болады деп уәде еткен Арбат осы. Дәл осы жердегі жолдарды жарықтандыратын 11 бағанадағы шамдарды техникалық және авторлық қадағалау мекемелері төменнен жоғары қарай орналастырған және оны мердігер компанияда құптап берген екен. Бірақ олар әлеуметтік желіде талқыға түскен видеоны көре сала шамдарды керісінше жоғарыдан төменге жарық шашатындай қылып ауыстырып шығыпты. Именно по проекту установлен. Ол жобаға сәйкес дұрыс қойылды, бірақ әлеуметтік желдегі оқырмандардың өтінішінен кейін шамдарды басқа нұсқаға ауыстырдық. Одан осы аумаққа түсетін жарықтың сапасы өзгерген жоқ, яғни бұған дейін қандай жарық болса, дәл сол күйінде қалды.